Сәлем достар, Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. 7 қат аспан мен 7 қат жердің неден жаралғаны туралы әңгімелейтін боламыз. 7 қат көк Әзіреті Мұхаммедтің нұрынан жаралды. Нұрдан бір тамшы үзіліп түсіп, одан көл-көсір дария пайда болды. Дарияны қайнатып еді, одан түтін шығып, 7 қат аспан түзілді. Бірінші қабаты Рафиқа деп аталды. Ол көк зұмратпен әспеттелді. Онда сан жетпес ғилмандар мекендейді. Олардың санын Құдайдан басқа ешкім білмейді. Олар жерге бір-бір тамшы жаңбыр мен қарды алып түседі. Жерге түскен сәтінде адамның түрін көрсе, ғилмандар періштеге айналады. Егер көре алмаса, толыспаған ғилман қалпында көкке көтеріледі. Екінші мәрте жаңбырдың тамшысын алып түсуге оған кезек келмейді. Бұл жердегі періштелердің мәшһүрі Ысрапыл. Ол ғилмандарға әмір беріп, жаңбыр жаудырады. Желдің күшімен бұлттарды әрі-бері айдайды. Аспанның екінші қабаты Әрфилун деп аталды. Онда мыңдаған періште мекендейді. Ол періштенің санын Тәңірден басқа ешкім санаған емес. Олар ай мен күннің, жұлдыздың жұмысын басқарып отырады. Алланың әмірімен кей жұлдызды сөндіреді, кей жұлдызды жағады. Егер бір періште жұмысынан жаңылып кетсе, қиямет қайым орнап кетеді. Ол жердегі періштелердің сардары Дардайл. Бірінші аспан мен екінші аспанның арасы 500 жылдық жол деседі. Аспанның үшінші қабаты Құлзым деп аталды. Ондағы періштенің де саны Құдайға ғана аян. Ондағы періштелер тәсбih аударып, Аллаға үздіксіз зікір айтып тұрады. Бұл періштелердің дауысын мақұлықта бұлбұл ғана естиді екен. Ол да қосыла құйқылжытып зікір айтады. Себебі бұлбұлдың нәсілі періште деседі. Адам ата пейіштен қуылғанда Тәңірге арзу айтып бірге жерге түсіпті. Құстың түріне еніп, адам арасында өмір сүреді екен. Үшінші қаттағы періштелердің мәшһүрі Исмайыл. Аспанның төртінші қабаты Мәуін деп аталды. Мұндағы періштенің санын да ешкім білмес. Бұлар жер бетінің амандығын тілеп, тәсбih тартады. Мұнда Әзірейіл періште бар. Ол өлген адамның жанын суырып әкеледі. Ертеде бір адам Әзірейілден сұрапты: «Уа Әзірейіл, жер бетінде соғыс көп. Қасқағым сәтте мыңдаған адам қырылып қалады. Сен олардың жанын қалай алып үлгересің?» депті. Әзірейіл: «Ей адам, уақыт сендерге қасқағым сәттей көрінеді. Мен үшін сенің кірпік қаққан сәтің 1000 жылға татиды. Бір адамның қазасы мен екінші адамның қазасының арасы 1000 жыл. Күте-күте талып кетемін» депті. Аспанның 5-ші қабатын Арқия дейді. Бұл ең сұлу әдемі қабат, себебі мұнда сұлулық пен махаббат ұясалған. Мұнда жүзіктің көзінен өткен сұлу періште көп. Бірінің ажары бірінен өтеді. Егер бір періште оқыста жер бетіне түсіп кетсе, барша адамзат соның жамалын көруге таласып, қырылып қалар еді. Бірақ бұл періштенің бәрін бір төбеге жинасаң, Жүсіп пайғамбардың сұлулығына жете алмас. Озалда Тәңірі сұлулықты жаратып, оны 100-ге бөлді. 99-ын Хауанаға берді. Бір бөлігін тағы 100-ге бөлді. Оның 99-ын Жүсіп пайғамбарға берді. Қалған бір бөлігін тағы 100-ге бөлді. Оның 99-ын Бибажар, Бибі Сара, Бибі Фатима, Бибі Айша аналарымызға дарытты. Қалған бір бөлігін сан жетпес бөлікке бөліп, әуелден ақырға дейін дүниеге келетін әйел затына шашып жіберді. Сол себепті әйел баласы әдемі болады. Мұндағы періштенің мәшһүрі Истифаил. Бұл қабаттағы періштелер екі түрлі қызмет атқарады. Бірі жер бетінде жаңадан туған нәрестеге сұлулықтың сәулесін тасиды. Екінші тобы ғашық болған екі жастың жүрегіне махаббаттың дәнін егеді. Аспанның 6-шы қабаты Пана деп аталды. Мұнда Мәкәил періште бар. Бүкіл адамзат пен жан-жануардың ризық несібесі осы қабатта орналасқан. Мұнда да сансыз періште бар. Ол күнде жер бетіне түсіп, тіршілік иесіне ризық шашады. Біздің ас ішіп, су ішуімізге осы періштелер қалтқысыз қызмет етеді.
Олар жердегі пенденің ас-ауқатын жеткізіп берген соң күтіп тұрады. Егер пенде асын ішіп болған соң дастарханға бата қылса, тілегін заматта Тәңірге жеткізеді. Егер бата қайырмаса, қолы бос күйінде дәргейіне көңілсіз оралады. Аспанның 7-ші қабаты Ұрана деп аталды. Мұнда Жибірейіл мекендейді. Даналық пен ақыл-парасат осы 7-ші қатта тұр. Даналықты жер бетіне таратушы сансыз періште тағы бар. Олар жерге күніне бірнеше мәрте түсіп, талап қылған адамның көңіліне даналықтың дәнін себеді. Бұл 7 қаттың аспанының үстінде тағы қат-қабат әлем бар. 7 қат аспан бізбен періштелерге ғана белгілі. Қалған мыңдаған қабат аспанның сыры тек бір Аллаға аян. Жүрек көзі ашылған момындар ғана 7 қабат аспандан әрі шарлай алады. 7 қат жер, ол да Әзірет Мұхаммед пайғамбардың нұрынан жаралды. Тәңірісі бір тамшы нұрды үзіп алып, одан дария жасады. Дарияны қайнатып еді, ол тасып қалың көбігі шықты. Дария қайнаған сайын көбік қалыңдай берді. Дарияны 7 рет қайнатқанда 7 қабат көбік пайда болды. Одан 7 қабат жерді жасады. Жердің алғашқы қабаты Замқа деп аталды. Бұл жердің бір бөлігін судан, бір бөлігін құмнан, бір бөлігін мұздан етті. Бір бөлігін жазираға бөлеп, бір бөлігін тау етті. Адамзат пен аңқұсқа өсімдікке жайлы мекен жасады. Жердің 2-ші қабаты Жалда деп аталды. Бұл қабатта құрт-құрмысқа жылан-шаян мекендейді. Қара ниет зұлым адам жерленсе, олар қабірін қазып кіріп, тәнін азаптайды. Егер ақ жүрек момын жерленсе, тәнін кір-қоқыстан тазалайды. Жердің 3-ші қабаты Ирқа деп аталды. Бұл жерде қазына көмілген. Әзелде адамзаттың азығы болсын деп періштелер пейіштің қазынасын дорбаға салып жерге шашқан екен. Содан кейін түзеліп, қазба байлық жасалды. Ақылды адам оларды терең шыңыраудан қазып алып, дүние тіршілігін жайнатады. Жердің 4-ші қабаты Жұрма деп аталды. Бұл қабат таулы тасты келеді. Жанар таулар жалын шашып, от құсады. Тамық оты содан жасалды. Кейде кернеуіне сыймай сыртқа атылады. Бірақ ақ жүрек адамның мінезінен ғана именіп тыныш табады. Егер жер бетінде ақ жүрек жандар азайса, жыртқыш жанар таулар жарылып, жерді күл қылады. Жердің 5-ші қабаты Мәсия деп аталды. Мұнда бет-әлпеті адамға, бірақ сұлбасы атқа жақын, аяқтары өгізге ұқсас мақұлықтар өмір сүреді. Олар азаптан да, сауаптан да мақұрым, қиямет қайым оларға жүрмейді. Жердің 6-шы қабаты Әжиба деп аталады. Улы шаяндар мекені. Олар бұғып жатса төбеге, қозғалса кемеге ұқсайды. Егер олардың біреуі жер бетіне шыға қалса, бүкіл тіршілікті ойран топыр қылады. Уының бір тамшысы дарияға тамса, әлемдегі бүкіл су уланар еді. Улы шаяндар да ақ жүрек момыннан именіп, төбеге шыға алмайды. Жердің 7-ші қабаты Айна деп аталады. Онда тажал мекендейді. Оның аяғына 100 000 шынжыр салынған. Жер бетінде бір адам әке-шешесін ренжітсе, тажалдың бір шынжыры шешіліп отырады. Егер әке-шешесін қуантса, Құдайдың құдіретімен үзілген шынжыр қайта жалғанады. Әрі қарай жер шары туралы қызықты мәліметтер. Жер біздің галактикамыздағы ең бірегей планета. Бұл ғаламшар көптеген құпияларды жасырады. Ғалымдар жерді мыңдаған жылдар бойы зерттегеніне қарамастан, оның барлық процестерін толық түсіну қиынға соғып тұр. Дегенмен біздің планетамыз туралы таң қалдыратын қызықты мәліметтер жеткілікті. Негізінде бір тәулікте 24 сағат емес, жер өз ойсын айналу үшін 23 сағат 56 минут және 4 секунд қажет. Күн сайын ғаламшарда шамамен 200 000 адам дүниеге келеді. Тұзды су барлық судың 97%-ын құрайды. Әлемде тек 3% су ғана ішуге жарамды. Жердің бүкіл тарихында 106 миллиардқа жуық адам өмір сүрген. Планетамыздың жасы 4,54 миллиард жылды құрайды. Әрбір секунд сайын әлемде 2 адам өледі. Әлемдегі мұхиттардың
95% зерттелмеген. Күн сайын 8,6 миллион найзағай соғысы орын алады. Планетамыздағы ең құрғақ жер – құрғақ алқаптар. Бұл шөл далада 2 миллион жыл бойы жаңбыр жауған жоқ. Жердің ядросының температурасы күннің температурасымен тең. Ол 5500 градус Цельсийді құрайды. Жер бетіндегі алтынның 99% оның ядросында орналасқан. Ғаламшардағы жанартаудың 90% судың астында. Тынық мұхитының көлемі жалпы жер аумағынан үлкен. Эверест тауы планетаның ең биік нүктесі, ал Мариан шұңғымасы ең терең нүктесі болып саналады. Ай жердің жалғыз серігі. Қытайдағы ауаның ластануы соншалық, оны тіпті ғарыштан да көруге болады. Антарктидадағы мұздар Атлант мұхитындағы судың мөлшерімен бірдей. Жылына 100 миллион акула өлтіріледі. Ең жоғарғы температура 1922 жылы 57,8 Цельсий градусты құрады. Жыл сайын континенттер 2 сантиметрге жылжып отыр. 300 жылдан кейін барлық жануарлардың 75% астам жоғалып кетуі мүмкін. Ғаламшардың барлық адамдарының жартысынан көбі қарды өз көзімен көрмеген. Адамдар тыныс алатын ауаның 80% азот және тек 20% ғана оттегі. Бойы ең жоғары халық нидерландықтар, ал ең кішкентайы жапондықтар деген тұжырым бар. Жердің күнді айналатын жылдамдығы 107,826 км/сағат. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.